Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Biz алдыңғы сабақта мудоф және мудоф илейх деген тақырып өткен едік. Яғни мысалға біреудің көлігі немесе біреудің есігі, есіктің кілті деген секілді сөздерді айту үшін осылай қолданамыз дедік. Мудоф және мудоф илейх деген терминдерді қолданамыз. Яғни мысалға бәбу жоқ, мифтаху әл-бәби. Мына жақта біріншісін мудоф дедік, екіншісін мудоф илейх. Мудофта не дедік? Алифлам болмайды, және де тәнуин болмайды. Сосын оған мифтаху дамма болады. Ал мудоф илейх әрдайым кәсра. Кейде оған алифлам болмауы мүмкін. Мысалға сайяроту Мұхаммадин тәнуин бар. Мына жақта тәнуин жоқ мысалға. Неге? Өйткені мұнда алифлам бар, мұнда алифлам жоқ. Сосын мұнда тәнуин болады. Мысалы нанын өзін мифтаху бәбин деп айтсаңыз да болады. Мағына ешқашан өзгермейді. Яғни сіз осылай айтсаңыз да, немесе былай айтсаңыз да мағына ешқашан өзгермейді. Жақсы, 6-шы сабақта оқиық. Әд-дарсус садис. 6-шы сабақ. Хәзихи. Яғни біз сілтеу есімдігі хәзихи деген ене. Біз алдыңғы сабақта, ең бірінші сабақта хәза деген өткен болатымыз. Хәза дегеніміз не? Яғни бұл деген, бұл деген мағынаны білдіреді. Яғни ал хәзихи дегеніміз бұл да осы бұл деген мағына білдіреді, бірақ бұл әйел тегінде. Яғни женский род былай айтқанда. Хәза дегеніміз мужской родқа, хәзихи дегеніміз әйел тегінде қолданады. Соны қазір оқып, мысалмен түсінікті болады иншалла. Хәза ибну Хамидин ва хәзихи бинту Ясирин. Ибн дегеніміз бұл ұл бала, дұрыс па? Ибн. Не дейді? Бұл, міне, хәза Хамидтің, яғни бұл Хамидтің баласы. Бұл Хамидтің баласы. Бұл, яғни хәзихи дегеніміз бұл деген мағына. Ясирдің қызы. Өйткені қыз дегеніміз бұл әйел тегінде. Яғни бұл Ясирдің қызы. Ибну Хамидин жәлисун. Хамидтің баласы отыр. Ясирдің қызы бинту Ясирин вақифатун. Ясирдің қызы тұр дейді. Яғни түрегеп тұр дейді. Мән хәзихи, бұл кім? Хәзихи ухтул мухандис. Яғни сіз бір әйелді көрсеңіз, сол кезде сіз қалай сұрақ қоясыз? Мән хәзихи. Яғни бұл әйел кім деген мағына білдіреді негізінде. Хәзихи ухтул мухандис. Мысалға болатын болса, бұл инженердің қарындасы, немесе әпкесі. Ухт. Хия айдон мухандисатун. Не дейді? Ол да. Яғни айдон дегеніміз даде деген білдіреді. Даде. Біз тоже деген мағына орысша. Тоже. Яғни не деген мағына? Яғни сол мухандисінің қарындасы ол да инженер ме? Яғни ол қарындасы инженер ме? Өйткені хамза сұрақ белгісі. Лә, жоқ, хия табиба. Ол дәрігер. Жақсы. Сайяроту мән хәзихи. Бұл кімнің көлігі? Хәзихи сайяротул мудири. Бұл директордың көлігі. Тағы да ескеретін жағдай, яғни тамарбота тұрған жерде бұл әйел тегін білдіреді.
кез келген тамарбута бар сөзді алып қарасақ, бұл әйел деген білдіреді. Мысалы, мына жақта, мысалы, мына сайяра деген тамарбута бар. Мысалы, мына жақта мә хәзихи дейді, хәзихи микуәтун тамарбута. Яғни тамарбута бұл әйел деген білдіреді, сол үшін оған біз хәзихи деп қолданамыз. Мысалға, мысалы былай жазайын. Китап болса, китап, оған хәза қолданамыз. Хәза китабун. Ал бана сайяра болса, хәзихи сайяратун болады. Неге хәзихи қолды? Өйткені бұл жерде тамарбута бар. Өйткені тамарбута әйел тегін білдіреді. Өйткені біз оның алдында айтты, хәза дегеніміз ер тегіне қолданады. Жалпы бүкіл адамның өзекке бөледі, ер және әйел бір жағынан соған қолданады. Және сөзде тамарбута жоқ болса, онда хәза қолданады. Тамарбута бар болса, онда хәзихи қолданады. Жақсы. Мынау мә хәза. Яғни бұл не? Хәзихи микуәтун. Бұл үтік. Ана үтік дейді. Микуәт, үтік, микуәт. Көрдіңіздер ме, мына жақта мысалы мән хәзихи дегеніміз бұл кім? Мә хәзихи бұл не? Лимән хәзихи. Және де лимән деген бар, өте жақсы сұрақ қойға өте ыңғайлы. Яғни бұл кімдікі деген мағына. Бұл кімнің заты деп айту үшін лимән деп қойсаңыз жеткілікті. Лимән хәза мысалға. Немесе осындай былай қойсаңыз болады. Лимән хәзихи. Бұл кімдікі? Хәзихи ли Халидин. Яғни бұл Халидтікі. Хәзихи ли. Ли дегеніміз бұл біреудің меншігіндегі затты айтылады. Мысалға, хәза ли Мұхаммадин деп айтсақ, ли Мұхаммадин, яғни бұл Мұхаммедтікі деген мағына білдіреді. Неге? Өйткені ли келді. Мынау ли келіп тұр. Дарроджату әнәсин хәзихи. Дарроджа деген не? Бұл велосипед. Велосипед. Бұл Анастың, Анас деген не? Бұл Анас деген адамның велосипеді ме? Лә, жоқ. Хәзихи дарроджу Аммарин. Бұл Аммардың велосипеді. Хәзихи жадида дейді, бұл жаңа, яғни новый, жаңа. Ва дарроджату Анасин қадиматун. Ал Анастың велосипеді ескілеу, ескі. Жадида деген жаңа, қадима ескі. Хәзихи саату Алийин. Бұл Алидің сағаты. Хия жамилатун жиддан. Ол өте әдемі. Жиддан дегеніміз өте. Орысша самый деген, самый лучший, самый красивый деген секілді. Яғни жиддан да қолданасыз. Мысалы, хия жамилатун жиддан дегеніміз бұл өте әдемі деген мағына. Хәзихи мил'ақатун ва хәзихи қидрун. Мил'ақа дегеніміз бұл қасық. Қидыр қазан. Бұл қасық, ал бұл қазан дейді. Ва хәзихи қидрун. Жақсы. Әл-мил'ақату фил қидри. Фил қидри. Қасық қазанның ішінде. Суретте көріп тұрғандай. Сосын мына жақта ескеретін жағдай, кейбір сөздер бар, тамарбутасы жоқ болса да, оған әйел тегіне қолданады. Неге олай? Өйткені арабтар солай қолданып кеткен. Ондай сөздер көп емес, бір 10 шақты. Мысалға, шәмс деген сөз бар. Шәмс. Күн деген, шәмсун, күн. Бұл, мысалы, бұл күн деп айту үшін хәзихи қолданамыз да бұған. Неге? Өйткені бұған тамарбута жоқ болса да хәзихи қолданады. Енді кейбір 10 шақты сөздер бар. Сол секілді қидырда бұл не? Тамарбута жоқ болса негізінде хәзихи болу керек, хәза болу керек еді. Бірақ хәзихи қолданылады. Жақсы. Хәзихи бақаратул фәлләх. Бұл егіншінің сиыры. Фәлләх дегеніміз егінші. Яғни диқаншы дейді, диқаншы. Егінмен айналысатын кісіні осы фәлләх дейді. Фермер, былай айтқанда.
Бұл егінші диқаншының сиыры, бақара сиыр, иә. Хәза әнфун уә хәзихи фәм уә хәза фәм дейді. Бұл мұрын, әнф, мұрын. Ал бұл ауыз, фәм, ауыз. Хәзихи уҙунун уә хәзихи айнун. Бұл құлақ, ал бұл көз. Бұл көз. Бағанағыдай, тағы өтейін. Хәзихи ядун, бұл қол, ядун. Уә хәзихи риджулун. Бұл аяқ. Аяқты айтамыз. Бұл сөздер міндетті түрде жаттап, есте сақтаймыз. Сосын тағы да айтатын нәрсе, мына жақта узун, айн, яд, риджілда не жоқ? Тамарбута жоқ. Бірақ сонда да хәзихи қолданылып тұр. Бағана айтқан ереже, сондай 10 шақты сөздер бар. Тамарбутасы болмаса да, оған хәзихи қолданады. Жақсы. Яғни мына жақта оқып және жаз дейді. Иқра уәктуб. Оқып және жаз дейді. Осыны оқимыз. Хәза мәсджидун уә хәзихи мәдрасатун. Көрдіңіздер ме? Бұған хәза қолы неге? Өйткені бұл тамарбутасы жоқ. Ертегінде. Хәзихи мәдраса. Бұл жерде хәзихи қолдандық. Неге? Өйткені тамарбутасы бар. Осылай қолданамыз. Мысалы, хәза дикун уә хәзихи дәжәжәтун. Хәзихи умму ясирин. Нейді? Бұл ясирдің анасы. Дегеніміз бұл кәдімгі ана. Я? Сосын оған хәзихи қолданылады. Жақсы, жаттығу мына жақта біз сұрақ қоямыз. Мысалы, мә хәза. Я? Осы мә хәза мен мә хәзихиді қолданамыз. Қалай қолданамыз? Мысалға мынаған қалай қайсын қолданамыз? Осы ма, мынау ма? Я, мә хәза қолданып. Неге? Өйткені бұл қаламын, я? Қалам. Өйткені бұл жерде тамарбутасы жоқ қалам дегенде. Милғақатун. Оған мә хәза. Сосын китабун, мә хәза. Қамисунға не дейміз? Мә хәза деген секілді. Әс-саа, мә хәзихи болады. Осылай мына жақтың барлығын жаңа сөздер өттік. Мысалы, нәжім деген бар, естеріңізде болса. Осы кітаптың бір жақсы тұсы алдыңғы сөздерді қайталап отырады кітап біткенше. Мифтах бар, сәлләжа бар, холодильник, тоңазытқыш. Осыларды бір орындап, өзіңіз тексеру мақсатында орындап шығарыңыз. Келесі, осы сөйлем мысалға қарап, сөйлем құрастыр дейді. Яғни антоним жасаймыз. Мысалға, Мұхаммедун толибун. Мұхаммед шәкірт. Мұхаммед студент. Әминату толибәтун болады. Неге? Өйткені әмина дегеніміз бұл қыз, иә? Әйел. Қыз баласы. Бұған толибәтун деп тамарбота қоямыз. Тамарбота жоқ болса, толибун болса, бұл ертегінде. Мұхаммед толибун, әминату толибәтун. Жақсы. Мысалға, хамидун тобибун, фатимату не болады? Дұрыс. Тобибәтун болады. Тобибәтун, тамарбота. Хуа муслимун, ол мұсылман. Хия, не деп айтамыз? Муслимәтун, е? Неге? Өйткені ол әйел тегінде. Яғни осы антонимдарды жазып шығамыз. Мысалы, бәбу мұғлақ, есік жабық. Ән-нафизату мұғлақатун. Яғни былай айтқанда осы мына сөзді осы жерге қоямыз, кез-келген мына жаққа қоя саламыз, бірақ тамарбота қосып отырамыз. Осылардың соңына мынаны былай қосып отырамыз. Түсінікті деп ойлаймын. Міндеттерінен барлығын бір аударып шығыңыздар. Дейді сахи жумал атия. Келесі сөйлемдер дұрыста дейді. Яғни бұл жерде қай жерде қате бар? Хақибату мән хәза деп жатыр. Қай жерде қате? Мысалы, мынау әйел тегінде, иә? Өйткені тамарботасы бар. Онда не дейді? Хәзихи болады. Сосын осылай жазамыз. Хақибату мән хәзихи. Хәзихи. Айырмашылық қандай? Осы екеуінде. Осы жерде қате бар. Мысалы, әл-ғурфату мәфтухун дейді. Қай жерде қате? Нарған тамарбота қосамыз, иә? Әл-ғурфату жазамыз. Ғурфату мәфтухатун. Мәфтухатун. Жабық. Есі бөлме ашық деген мағына.
осылай мына жақты қолданамыз. Мысалы хәза сайяра дейді. Қай болады? Хәзихи, иә, хәзихи. Хәзихи мифтах дейді, дұрыс емес, иә. Хәза болу керек, хәзихи емес. Соны дұрыстап қатарға жазып шығамыз. Айна сайярату хуа фи шари. Қай жерде қате? Көлік қайда дейді? Хия қолдануымыз керек та, хия. Хуа дегеніміз ол ер адам қолданады, хия дегеніміз әйел тегінде қолданылады. Иқра уактуб ма'адобты ауахил калимат. Өткендегі көріп істеп жүрген тапсырмаларыңыз сөйлемнің, яғни сөздерді жазып, оқып жазып, соған харекеттер қоямыз. Хаза ли Мухаммадин болады, иә. Бұл Мұхаммедтікі. Ва залика ли Хамидин. Ал анау Хамидтікі. Алхамду лиллахи болады, иә. Алхамду лиллахи. Жақсы, осыларды оқып жазып шығамыз. Енді жаңадан сөздер мына жақта. Әл-микуат дегеніміз не дедік? Үтік дедік, иә. Үтік. Ад-дарроджа. Велосипед. Әл-мил'ақа. Қасық дедік. Қидыр не дедік? Қазан. Әл-бақара сиыр. Фәллах не дедік? Фермер, яғни егінші. Әнф мұрын. Әл-фәм ауыз. Әл-уҙун құлақ дедік. Әл-яд қол, иә. Әл-яд. Әр-риджіл аяқ. Әш-шәйю. Әш-шәй кәдімгі біз ішетін шәй. Әл-ум. Кофе не дейді? Кофені әл-қахуа. Әл-қахуату. Қахуа. Бұл кофе деген мағына. Әл-ум дегеніміз бұл ана. Сәлләжа не деді өткен бағана? Холодильниге. Тоңазытқыш. Нақты келіп тұрген қахуа жазып тұрген кофе. Сәриун бұл жылдам деген мағына. Жылдам. Яғни оның антонимі қандай? Жылдамның баты. Баты. Батиун. Батиун болып қалды. Батиун. Яғни баяу деген мағына. Баяу. Нафиза терезе. Жаттаймыз бұны. Терезе. Жиддан дегеніміз бұл өте дедік. Самый, яғни өте деген мағына білдіреді. Жақсы, машалла, 7-ші сабаққа келдік. Келесі сабақта жалғастырайық. Ва ахиру дa'вана анилхамдулиллахи rabbil alamin. Вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин би рахматика я архамар рахимин.